Үкмет башысы Ақмола облысына жұмыс сапармен барды. Асқар Мамин онда елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың экономиканы әртараптан рубақтында берген тапсырмаларының және президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың сайлауалды бағдарламаларының орындалу барысымен танысты. Премьер-министр сапар барысында қарапайым заттар экономикасы, инвестиция, машина құрастыру, агроөнеркәсіп кешенін дамыту және туризм салаларының аяқалысына ерекше назар аударды. Үкімет басшысы аймаққа келе сала Көкшетаудағы ауыл шаруашылығы техникаларын құрастыратын зауытқа ат басын тіреді. Мұнда жылына 1,5 мыңға жуық техника шығарылады. Өндіріс ошағы келешекте 5 мың дана техника құрастырып, 400 адамды жұмыспен қамтуды жоспарлап отыр. Сол үшін жыл сайын жаңа өнім түрлеріне керек келеді. Сейчас у нас запускается полная линия сборки. Біз биыл Беларусь тракторларын жинауды қолға алдық. Қазір осы цехтың жанынан тағы бірнеше өндіріс алаңдары салынып жатыр. Олардың құрылысы аяқталған соң қазіргідей барлығы бір жерде емес. Дәнекерлеу, жинау, құрастыру секілді процестер бөлек-бөлек жүргізіледі. Көкшетауда 2005 жылдан бері КамАЗ жүк көліктерді құрастырылады. Бұл Қазақстан мен Ресейдің бірлескен жобасы. Мұнда да биыл өндіріс қарқын ала бастаған. Ал зауыт жылына 1,000-нан астам техника шығарып жүргенмен, бұл көрсеткішті 2-3 есеге арттыруға қауқарлы. Бірақ барлығы тапсырысқа байланысты. Көкшетауда енді мүгедектер арбасы да жасалады. Жергілікті зауыттардың бірі осындай жаңа өнімді үкімет басшысының назарына ұсынды. Мемлекет қолдаса, өндіріс ошағы мұндай қондырғыларды көптеп шығаруға дайын. Премьер-министр сапар барысында Қопа көлінің жағасындағы қонақ үйге де бас сұқты. Айта кетейік, жергілікті билік осы көлдің жағасын биыл түбегейлі өзгертуді жоспарлап отыр. Ал ішкі туризмді дамыту үшін мұнда қыруар жұмыстар атқарылмақ. Начиная отсюда, хотим пробить вот с этой точки, вот мимо церкви, шахты, мост, и все, все дома снести и отбить. И уже отсюда сделать набережную. Сапар аясында Асқар Мамин Көкшетауда бірнеше шағын және орта бизнес нысандарында болып, қарапайым заттар экономикасы бағытындағы жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Ал облыстық әкімдікте өткен жиында үкімет басшысына өңірдің әлеуметтік экономикалық даму барысы, халыққа жасалып жатқан әлеуметтік көмектер туралы баяндалды. Мәселен, облыс әкімінің айтуынша, биыл әлеуметтік салаға 129 миллиард теңгеден астам қаржы бөлу қарастырылған. Бұл қаражатқа 3 балабақша, 6 мектеп және 5 аурухана салу жоспарланып отыр. Ал атаулы әлеуметтік көмекті жыл басынан бері аймақта 116 отбасы алған. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24.